Рамазан Киретов, тарих ілімлерінің докторы, Халқылар ара түрк академиясының академигі, Қараша Шеркеш Республикадың ілімісінің сыйлы әрекетшісі, Ресей Федерациядың Язушылар Союзының ағзасы, Россиядың Йоғары білім беруінің сыйлы құлықшысы, сау өмірі бойы Республикадың ілімі тергеу институтында құлық еткен. Оның нагайцы деп аталған ілімі монографиясының әр бір сыдырасы келек ілімі құлықшыларға насихат, алайық йолларына көрсетін болады, деп беркеттілер сосы икон амалама елған ілімі әрекетшілер. Байрамға келгенлерді Республикадың білім беру ем ілімідің министрінің орынбасары Лейла Атаева Рамазан Керейтовтың ілімішілік елына икон сый берді. И Рамазан Хусинович всей своей научной творческой деятельностью как раз нам это и доказывает. И он, его, итоги его работы говорят о том, что он заслужил право проведения таких вот масштабных научных чтений. Хусинулы Рамазан Керейтов ілімі асабасы ақында бас докладты тарих ілімлерінің докторы, Қараша Шеркеш ілімі тергеу институтының тарих бөлігінің башысы доцент Фатима Озова етті. Айтып озба керек, әрбір докладта да құры таныстыру, білдіру болып қалмай, икон әдемшілікпен етілген еді. Соның үшін әрбір сөзді тыңлама бек қызықлы еді. Его труды уже были замечены при жизни. Так, на монографию «Ногайцы. Особенности этнической истории и бытовой культуры», изданную на основе докторской диссертации, откликнулись рецензии известные российские этнологи Анчабадзе, Бабич, Соловьева. Пожалуй, нет за последние десятилетия ни одного значимого труда, в котором, по ногаеведению, в котором не было бы ссылки на работу Рамазана Хусиновича. Өзінің 50 йыллық ілімі әрекетінде Рамазан Керейтов ноғайлар яшайтан көп ерлерді болған. Арым айталмай, Рамазан қайырды болса да ноғай ызын ізлеген, оның табынышылары икон ілімі құлықларға, кітаплерге айланғанлар. Филология ілімілерінің кандидаты Мариям Булгарова Рамазанмен бірге Түркияда көп құлық еткен. Ем бүгін Рамазан Керейтовтың «Ата сөзі» деген кітап Түркияда шыққан ақында хабарлады. Рамазан Хусинович Керейтовпен көп еллар бірге құлық еткеміз. Ардайымда оның құлығын сүйгөне, бек шалыса тағаны, яс адамларға ярдам етпеге сүйгөне, құлығына сайы болғаны бар затты бізді сұқландыратан еді. Әлбетте бізге көрін болып, сүйтіп құлық еткен адам. Бүгінгі күнде біз оның ярық естелігіне міне иіліп тұрмыз. Келген адамларда оның ақында көп затлар айтақлар. О затларда біздің мына өсіп келген балаларға бек пайдалы, бек хайырлы болайық деп ойланамын. Ашим Сикалиев пен Рамазан Керейтов, олар ноғайлар айтқандай ер мен көктің арасында тоқтамағанай ноғай ауылларға барып, ноғайлармен көрісіп, Россиядан тыс қырларда еректе яшаған ноғайлармен көріспеге сүйіп, сол біздің ата-бабаларымыздан қалған ноғайдың байлығын егіп, ноғайдың байлығын сыйлап, сыйлатып білген адамлар, білген әлімлер. Олар язған, олар еткен істер өмірлік қой. Міне, бүгінгі сіздің докладыңыз не затқа бағысланған? Бүгін бек көп докладларды айтылақ, оның ақында сөйлемеге сүйетанарда бек көп. Мен де сол қайтаралап айтпай, тек бір затын ақында айтпа сүйемен, оның Рамазан Хусинович Керейтовтың басқа қыралларға да ноғайдың ақында білдірген ақында, ноғай халқының ақында кітаплары сол Турцияда болсын, Америкада болсын, Голландияда болсын, қолларына алып, менің ноғайым, міне надай байлыққа ие болған екен деп оларға айттырып яшаған ақында, құлық еткен ақында айтпаға сүйемін. Филология ілімлерінің докторы Насыпхан Суюнова Рамазанның ауылдасы, оқушысы, оның икон йолыман ызлап келген әдім. Рамазан Керейтовтың 80 йылық мерекесі Салай Ноғай халқына, республикадың яшаушыларына икон байрам, деді Хусиннің қызы Насыпхан Суюнова. Бүгін бізде икон ілімі байрамы.
біздің үлмідің ақсақалы Рамазан Хусинович Киритовтың 80 еллық мерекесі болмаға керек еді. Екіншкі біздің арамыздан тайды. Тайса да оның еткен икун құлығы бізге, әлімлерге бірінші болып, біздің халқымызға икон сауға болып қалған, икон демеу болып қалғанына бүгін ете атырған икон байрамымыз шарлық. Тек бір ілімде ту Рамазан Хусинович язған кітаплары пайда келген. Маданиятта, адабиятта, біздің мектеплерде ярқыландыру ісінде қайсы тармақты алып қарасақ та оның қалдырғанлары бізге таяныш болады. Соға көре бізге қалған асабалыққа әліміздің атына сый беріп, өзімізге қалған затқа сүйініп, соны сақлап, тұлланып, келейік несілдерге еткеріп білейік үшін біз мұнда бұлын ұйылғамыз. Сомрадымызға еште етеріміз деп білеміз. Не десең, Қарашай Шеркеш үлімі тергеу институты Рамазан Хусинович яшау бойы істеп келген ері, оның еткеніне бірінші ұлы бағады тап сол үлімі тергеу институттың ісшілері, құлықшылары, әлімлері баға беріп біледі. Бүгінгі сөзіміз сол асабалық ақында Рамазан Хусинович қалдырған кітаплары ақында біздің үлміге еткен қосымы ақында. Сосы байрам күнінде Рамазан Киритовтың мерекесі мен үлімі тергеу институтқа Түркиеден, Швециядан, Қазақстаннан, Башқұртастаннан, Татарстаннан, Москвадан, Санкт-Петербургтан, Грозныйдан, Махачкаладан құтлау телеграммалар келгендер. Рамазан Киритов тек тарихшы, этнограф болып қалмай, игі язушы, драматург болған. Оның пьесаларын 80-ші йылларда яс режиссер Юсуп Сазаруков Еркін Юрттың МТ-реклі мектептің халық театрында салған. 42 айының 26-сында атақлы бізім ақсақалымыз айтулы әлім, тарих ілмілерінің докторы Рамазан Киритов 80 ясына толаяқ еді. Ол бізім халықтың өктемі, ақ ниеті, әрдайымда көркімі ем үлгісі болып қалған. Өкінішке 2019 жылда ол арамыздан тайды. Ама Хусиннің ұлы Рамазанның ярық келбеті бізім халқтың есінде әрдайымда яшайды ем яшаяқ. Ем тек Ресейде яшайтан ноғайлардың есінде тұл. Түркиеде, Гагаузияда, Қырымда, Германияда, Австрияда, Норвегияда, Голландияда да оның атын ем естелігін сыйлайдылар. Басмара сәлбетті бүгінгі елбадына бек арусат болған мұнау. Бізден библиотекаға еліп, бізден халқтың ақында литература сайтқаны олды икон мәне. Неге десе бізде ол икон сорау, сорауитаны мәнесі мұны бұны айтылды, айтыл бозылды. Бізде язушылар ек болып бар ятырлар. Язушылар болып бар ятырлар. Олар болса бізде литература сүйік бар ят. Мен де қолымдан келген шесі, неде Молдавияда болған ойылда қана айтты, мені онда қайтып кітап шығарғаны аударма 450 жыл деп. Соны ақыра хабарын айттым. Басқалар да үйреуінде келіп, әрбірісі өзірін яна ұлитағын көрсеттілер. Солар салайда сау болсындар. Бізім Рима Утемисовада яңа ерлерін көрсетті, олда бек арызатлар. Неге десе халық өсседі, халықтың культура өсседі. Сол затқа библиотека икон құлық деді, сол үшін құлықтары сау болсындар. Рамазан Хусинович, мен бүгін айтылар Ноғай театр ашылды. Сен бізде мені Ноғай драматургиядың басланғыш адымларын еткен әдем, со драматургияды жоғары биікке көтерген әдем. Мен бүгінгі заманда со драматургияды тағы яшауға ендірер үшін не зат етпе керекті. Яз әдемлер мені біздің театрға яңы пьесалар жазар үшін. Яңы театрымыз әлбетте аяқ басып бастады, деген ол тебен басқан сүйемен. Неге бізде әлігі заманда енді профессионал артистер жоқ, олар болсындар, олар болып біздің тілімізді байытпаға, тілімізді сақламаға демеу етіктер. Ем әлбетте мен оны өзіне айтақпын, біздің сол бірінші абатететанларға игілікке болсын, солар жолдары ашық болсындар. Бізге қолымыздан келсе жазайықпыз, халқымызды көрсетейік үшін. Театрымыз бар, халқымыз бар. Оларымызды, культурамыздың икон ұшқыны, ұшқында туы, несі, өзегі. Содан сөзі өзекті тәді байтпаш алыспа керекіз, бар бізде.
Мен өзімді Рамазан ағамман бірнеше керек Түркеге, онда ноғайлардың бірлік дернегінің шақырыуыман, түрлі конференцияларда, сабантойларда болғамын. 2011 жыл біз онда камераман шегіп, көрсетулер әзірлейік мұратпан барған әдік. Әлімі елуда да, Мандра ауының төгірігінде озғарылған сабантойда да Рамазан Керейтов ең сыйлы қонақлардың бірісі болып тұрды. Міні сосындай ашық шырайлы, қылғындай ақ шашларымен, елі күлімсіруімен, ярық сепкен көздерімен ақсақалымыз, ағамыз Рамазан Керейтов бізім есімізде қалайық. Әрбір ноғайдың жүрегінде ол өзінің өлімсіз ызын қалдырған. Көплеген көрсетулерімізді біз оның ілмі әрекетшілігі, язушылық асабасы ақында хабарлаамыз, көрсеткіміз. Бүгін болса, оның 80 жылдық мерекесінің алдында оның юқларының, досларының ескерулерін бермей сүйеміз. Мұрат Жазов, Рамазанның бажасы, көп 10 жылдықлар бойынша оныман юқ айқысқан, қатынасқан, алал досы, им қардашы болған. Рамазанмен бірге бір ермаясынан бірге қатынап тұрғамыз. Йолдас деп айтпаға болар яқтымыз, не десең, оның йолы бір еді. Мен йолым басқа, менен 2 жыл алдын құтылған неді школды оқып. Абылай өзі со заманларда айқасып қатынасып жүретінік. Со заманда көрінетін еді, мызамлы адам, адам сүйген адам еді. Но сүйте-сүйте бір юықта болдық. Юық болған заманда көтереді бір-бірімізді көрсек, қайдан білейім, қош көріп жүретінік, сондай бір әлемет адам, сүйдімлі адам еді. Бетендебек мына общественный құлықлар баратан заманда, мына республика болды. Общественный құлықларда жүрдік, со заманда Рамазанды былай тереннен көрдім. Көп халық үшін бек янаурый таған, бек халықтың өскөнін сүйет аған. Біз расқан сайын, сөзсіз, анабірі орыс сөзлерді неге қарыстырасыз деп, бізге бетлей таңеді. Сонда бір әлемет адам. Яз заманнан алып, Рамазан Керейтов өзінің ауылдасларына да икон көрім болған, өзінің туған еркін халық ауылында яз студент болып, практикаға келген заманда оқушылардың есілерінде бек ярық, ярасықлы, ем ақылы әдем болып қалған. Біз бір ауылдамыз өкімізді, оқылығымыз да бар, бек үгітті етеміз. Рамазан Хусейнович пен мен 8-ші класты оқитаным, Рамазан Хусейнович заманда студент еді. Ол бізге практикант болып келді. Енді сол замандан бертіл мен Рамазан Хусейновичке уже басқа көзімен қарайтаным, сол заманда бізге түсіндірді этнос деген зат екен, ноғайдың тамғалар зат екен, қайсы тұқым қайды не екен, ноғайдың историясында қайды не участие принимает екен, сол заттарды бізге Рамазан, сол біз бала заманда, соны айтатын, сондан бертіл айтаманда Рамазан мен бек көп қатынасқанмын, қатынасатаным. Рамазан ученый болғанын сол заманда біз білгенде бар. Рамазанмен отырып хабарлассаң, бек көп хабардар біз білетінік. Білетініміз, Рамазан бізге ноғайдың историясын біз қайтпай айтайымды. Білген тұтта, даже есімізде жоқ еді. Біз сонда икон исторический халық екенімізді, біз сонда икон ашы сонда болғанымызды білетінік. Рамазан бізге көп затты түсіндірді. Рамазан Керейтов өзінің туған ерінің емноғай халқының алал ұлы. Қайырге барса да Хусейннің ұлы Рамазан өзінің сыпатымен, абырайымен, терең білімімен республиканың тұсында ноғай халқты, қыралымыздың тұсында Ресейдің беті болған. Филармонияда өткен амалама тек бізім ертің яшаушылары туыл, Дағыстанның ноғай районынан да қонақлар келген әділер. Рамазан Хусейновичтің сөздерін мен ұмытып болмаймын. Оның сөздері былай болатын әр заманда. Ол қайда жүрсе де, қайсы елде жүрсе де, өзінің туған ерін бірде ұмытпайтыны. Неге десе, ол туған ері оны үйреткен ана тілге, ана тілді сүйдірмеге, ем яшау бойынша Рамазан Хусейнович сол затты халыққа, халықтың арасында яймаға кәр ететін, кәр шеккен сол. Бір-бірлерін сыйлап бол, бір-бірлерін сүйіп болуына бізді шақыратаны. Рамазан Керейтов икон әйелдің тұңғышы. Оның туған күнінде Рамазан айына келген, соның үшін оға Рамазан деген атты бергендер. Пойдем, дочка, мы угостим наших аксакалов нашим ногайским чаем. Пойдем, дочка.
доченька, я тебе еще расскажу. Трава с голубым чаем, с голубыми цветами. У нас у нагайцев называется потрашку-рай. У русских он называется душица. Залда йылған сыйлы адемлер сосы кешлікте Рамазан Керетов қайдай адем болған ақынды ең бастып айттылар. Из поколения детей военных лет, после военных, родился в многодетной семье, в старшем семье. И вот это стремление к учебе, стремление познания, и то, что вот в этой семье все получили высшее образование по тем временам. Это непросто. И то, что он был ведущим в семье в этой части, это очень знаковое для этой семьи. Әлімлер, язушылар, артистлер, әркімді өзінші Рамазан Керетовті естеріне алдылар. Шынтысымында Рамазан халқының беті, үктімі, им алау ниеті болған ақында айттылар. Как-то в общежитии литературного института в выходной день мне сказали, что к тебе пришли гости. Я зашел и удивился этим гостям. Я их еще не знал. Я знал только мой родной аул Эркин-Юрт, а и своих ровесников, помладше, может быть. А здесь такие высокие нагайцы, Борис Агайдиев и Рамазан Керейтов. И среди них был вообще-то герой нашего народа, наверное, именно нашего круга, Мурат Туркменов, трое. Вот. И когда начали разговаривать, я прислушался к ним. Вот. Думаю, с какой целью они пришли ко мне. Мне всего 22 года, 23 года. Думаю, ну, постарше люди. И я был еще далек от таких народных дел, что ли. Ну так, народ я любил, историю любил. А именно общаться с людьми, вот как потом уже в жизни мы общались, вот, этого еще не было. Сыгома, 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 да, как сказала Магастина, есть продолжение. Сыгома, а там вас сыгома умели. Я думаю, вы поняли. Именно таким образом запомнился мне Рамазан Хусинович, когда в районе проходило мероприятие в Магастинском районе, он сидел в ПВД, и он подозвал меня и посадил рядом с собой. Мне было крайне неудобно, но тем не менее он заметил меня и пригласил, и вот с этого момента он меня называл другом. Если человек сам не достоин, он не замечает достоинства другого, именно так, так переводится эта карачайская, ногайская пословица. И Рамазан Хусинович, конечно, не запомнился именно таким уважаемым, ярким и добрым человеком, высокой, такой интеллигентный характер был. Я всегда равнялся на таких людей. К сожалению, в обществе не так много, они как звезды, их заметно. Это интеллигентные люди, они украшают наше общество. Именно таким запомнился Рамазан Хусинович.
Сами, мне сен көп еларын бербетін, Рамазан мен айқасып, қатнасып, юх, дос, қардаш болып келетірсін. Мені қайдай адем болып, Рамазан сенің есіңде қалған. Мен Рамазанды 1997 жылда, первый мында келген заманда, расып, танысып, онман бек нұғайлар ақында сөйлесіп, о заман мені үйіне әкетіп, сыйлап, сен Турциядан келген бізім өзіміздің нұғайысын деп, мені көтеріп, сыйлап, бар мында нұғай яслармен таныстырып, растырып, жүргісті. Сондан себеп, мында келгенімді, мен Рамазанның мені қаршылағаны, мені көтергені бірді маға бек елі етіп көстеріп баслады. Айтиям Рамазан адемшілігі мен тарих яғни, этнография яғни айтияқтыман, оны әлімлер, үлкен адамдар, академисиендер айтпаға болады. Мен оның адемшілігін айтияқ боламын. Оның адемшілігі бір басқа еді. Мен мені 4-нчі жыл бір ятыры қалғаны, о қалды дегенде бір үрегімдің бір яртысы, бір яман болды, бір маға бек ауырып та басладым. Неге десен Рамазаннан көп замандарым кешкен еді. Мында босын, Турцияда босын, онман көп қатнастық, көп жүрдік. Алла разы босын, менім атамның үйіне де сенің атан, анан деп, сыйлап, онларды да көрік болып, онлардың да қолларына алаяқ болып келді атама, анама. Онлардың да есінде сорап тұрадылар, тағы да сорайдылар. Қадей болды, қайтты кендеп. Сөйлі Рамазанның айтылақ көп сөз бар. Мен қайсы бір оны айтайын да. Айтиям, оның адемшілері мұтлияқта айтуы, мұтлияқта туымыз. Андағы нұғайларда Рамазанды бегару біледілер, бегару танидылар. Оның язғанлары көтере ноғай үйлерінде оқынып баслады. О ноғай ұшылықтың тарихіне де алдында яшауларыны да көтере затты көстерген бір адам. Алла ятқан ері енет болсын. Сондан себеп Рамазандай адамларымыз көп болсын деп тілеймін. Сау болсыңдар. Сәби, Рамазан ман көп еллар бербетін айқасқасын. Есіңді не зат қылды, не зат айтатан етса, со вақытларда, со бірінші керек көріскен заманнан ал. Маға Рамазанның есімде қалған көп заты бар да, сөйлі сен сорғанға есіме келмезге де болады. Оның елтіраған көзлері, күлімсіреген беті, сыпаты. Сол сыпатыма менің алдымда көзімнің ішінде тұрады, жүрегімде тұрады. Сөйтіп айтсам болайық болса. Мы доказательства, что жизнь не всего.
Семикова.